Балалы үй базар, баласыз үй мазар. Бала өмір мәні. Адам ұрпағымен мұң жасайды. Халқымызда балаға, ұрпаққа байланысты нақылдар көп ақ. Ұлан ғайыр жерге ие болу үшін ата-бабаларымыз бізге саналы да сапалы ұрпақтың қажет екенін білген. Ал қазіргі жастар неге көп балалы болудан қорқады? Балалы болудан қорқу бұл болашаққа сенбеу ғой. Армысыздар ағайын, эфирде әкелердің әңгімесі. Bugün bizim stüdyomuzdan konağı Almatı Oblıstık Mədiniyet Arxivler және Құжаттама Басқармасының başçısı 8 balanın әкесі Мәрлен Көлбаев Мырза. Қош келдіңіз. Мәрлен Қапашұлы, жалпы қазіргі кезде мемлекет тарапынан көп балалы отбасыларға жасалып жатқан жағдай жеткілікті ме? Сіздің көңіліңізден шыға ма? Ең алдымен мен былай айтар едім. Biz dünyaya bala alıp gelince onu hükümetten pelinbay kömek alamız deyip onu da esepten emes. Özümüz ırpağımızda, tuğumuzda köbeytemiz deyip dünyaya balalar alıp geldik. Al bugün günge endi däl naqtı kazirge kezde alıp atkan kömek burunğa qaraganda bıltır onun aldıngı jılğarğa qaraganda edäwir köbeydi. Bırak sonda da endi kebir otbasılar bar bu kömek jetpeydi. Кішкене аздау. Енді бұған да біз бірақ шүкір дейміз. Мен өз отбасыма енді өзім қызметте жүргеннен кейін, жұмыс істеп жүргеннен кейін жеткілікті маған. 8 баланы өсіріп, бағып қағу қазіргі заманда оңай емес, мәлім. Жалпы мына мемлекеттік қызметте жүргеннен кейін ол азаматтар тіпті үйді сирек көріп жатады, немесе тек қана қонуға барады. Бала тәрбиесіне қаншалықты көңіл бөлесіз? Бала тәрбиесіне көңіл бөлу керек. Кейде болат түнде шаршап келесің, ештеңкеге көңіл күйің болмайды сонда да, бірақ тырысып балаға көңіл бөліп, күнделікті болмаса күнара әйтеуір жағдайларын сұрап, әңгімелесіп, әсіресе ұл балаларды, қазір міне өсіп келе жатыр мен балаларым, оған жағдайларын сұрап, қалдарын сұрап, ойларын сұрап, олармен әңгімелесіп, не істедіңдер, не көрдіңдер деп көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Себебі қазіргі уақытта мен баланың тәрбиесіне көңіл бөлмей жіберіп алсам, кейін өзім соның қиындығын көріп қалам ба деп сондай оймен. Жалпы сіздің көрген тәрбиеңіз бен сіз ұрпағыңызға беріп жатқан тәрбиенің арасында айырмашылық бар ма? Өте. Өте үлкен айырмашылық. Әрине айырмашылық бар. О заман мен бұл заман дейді ғой қазір. Айтқан кезде оны салыстыруға да келмейді. Себебі біздің кезімізде телефон болмады. Компьютер деген болмады. Ауылда телевизорды кешке жақын ғана қосамыз. Ертеңсінен кешке шейін ауылда қара жұмыс істейтініміз. Әкеміз 2 гектар, 3 гектар жуа егетін. Сабаққа барамыз. Сабақтан келіп тамақ ішіп алғаннан кейін жаңа мал оранын жөндеп тазалаймыз да, сосын поляға кетеміз, жуан шөптен тазалаймыз, соны суғарамыз, күн батқан кезде келеміз үйге, тамақ ішеміз де сабағымыз оқып ұйықтаймыз. Сондай тәрбиемен өстік. Ал егер соның біреуісін істемесек, онда әкемізден таяқ жейміз. Әкемізден таяқ жемеу үшін біз оны істеуге тырыстық. Үлгерсек те, үлгермесек те, енді үлгермесек әкеміз әрине түсінеді. Кейде болады бала болып ойнап кеткім де келеді. Елдің балалары болады, ойнап қыдырып жүреді. Мен қай жағым содан кем деп ойнап кетесің, жұмыс істелмей қалады. Әкеңнен бір ұрыс естисің, екі ұрыс естисің, үшіншісінде ой қой мынау болмайды деп уже істейсің жұмысыңды. Ал қазіргі балалар ертеңнен кешке шейін телефонда ғой, компьютер бос уақытында. Сондықтан солай болмас үшін мен өзім былай балаларыма кітап беремін. Уақыт берем, бір апта, екі апта, бір ай кітаптың көлеміне қарап. Сен мына кітапты оқы, оқығаннан кейін маған мазмұнын айтып бер, не оқыдың, не түсіндің. Соны кәдімгі отырып ананы әңгімелесеміз. Сосын қай жақсы жағы қандай сол оқыған кітаптың, не жамандық көрдің деп мысалы сондай сұраймын балаларымнан. Сосын бізде әне сол кішкентайынан балаларды тәрбиелегенбіз. Мысалы өзінен үлкендерді ұлдарды аға көке деп, қыздарды әпке деп сөйтіп бір біріне сіз деп сөйлейді де балаларын. Оның араларында бір біріне сыйласымдық, үлкендерді сыйлайды,
Жана өзүн биз энди көп отбасылар бар го, балдар менен эрегесип жатат, балдар бир-бири менен төбөлөшүп жатат. Я, отбасында эки ак бала болуу мүмкүн, бирок ит менен мысыктай болот. Я, бир-бири менен төбөлөшүп, ана кичиси үлкөнүнө сөз бермей, үлкөнү кичинтайын токпоктоп отуратындар болот. Сондой болмаш үчүн энди кичине со жагынан кичине каталдау болуп, мен асиресе ул балага казакта жакшы сөз бар го. Kız balağına bütün üyde kondurma, ul balağına bütün üyde kondurma deyip. Bir jaqqa suransa da, naqtı uaqtın neşede kelesin? Saat 8'de kelem dedim mi? 8'den bir miyim keşikpe kelu kerek ol bala. Men onu artınan izdep jürmeyin balam. Sen men 8'ge deyin surandın mı? Men jiberdim 8'de sen üyde bolun kerek. Sosun ağaları, inileri özünün ülkendirge ağa dep сөйлейді мысалы балаларым. Ол да жаңа таяқ туралы айтып қалдыңыз. Жұмысқа үлгермей қалсақ әкемізден таяқ жейтін едік деп. Өзіңіздің ұлдарыңызды ұрып тұрасыз ба? Енді мен қазір жоқ, мүлдем ұрмаймын десем, айтқан өтірік болады. Таяқ жемеген бала ол әсіресе ер балаға, иә? Керек. Ұл бала міндет түрде. Енді міндет түрі болғанда себептен себепсіз ұрмайсың ғой баланы. Иә. Айтқаныңды орындамаса, бір айтасың, екі айтасың, ұқпай барса. Кейбір балалар бар, ойы жаңа ойында арамдық, қулық, істері шала. Өзінің ішін, сінің шала екен біліп тұрып, өзгергісі келмейді, өзгергісі де келмейді. Солай болу керек сияқты. Сондай балаларды кішкене былай орнына қойып тұру үшін таяқ керек те. Ол таяқ десе, есінде қалады, келесі жолы оны жасамайды. Енді мен балаларымды күнде или жаңағы апта сайын бір ұрып қоямын деген ондай емес. Жаңағы өзінің егер бір кінәсі болып себеп табылса, кейде болады. Бірақ қазіргі кезде заң жобасы қаралып жатыр екен. Баланы ұрмақ түгілі қатты сөйлесең де сені жауапқа тартуы мүмкін дегенді қарастырып жатыр біздің елімізде. Онда тәрбие болмайды. Енді біз өзімізде бала болдық. Біз құр айтқаннан мысалы кейде айтады, бір құлағынан кіріп, бір құлағынан шығып кетеді. А бірақ әкеміз жаңағы көзін бадырайтып, мінезін көрсеткен кезде соны екінші рет көрмес үшін біз жаңағы тиянақты жасайтынбыз. Бірлес таяқ жейміз де, екінші рет тура солай таяқ жемес үшін біз бәрін тиянақты жасайтынбыз. Дәл осы жерде сіз бен біздің балалық шағымызда бізді еңбекке жиі араластыратын, иә? Мектептен жинап апарып, жаңа поляға шығарып дегенде. А қазіргі кезде мектеп оқушылары арасында бұл дүние жоқ. Тіпті балаларын жұмсасаң, оны бала құқығын бұзылды деп есептеп, мектеп әкімшілігін жауапқа сүйреп тартып жататындар да бар. Жалпы бұл қаншалық дұрыс? Мен енді жеке өз ойым, өз пікірім. Сол заман, бізді еңбекке баулып, бізді үйреткен заман, сол дұрыс деймін де, мен сол қолдаймын. Қазір мысал біз өз мектепте сабақтан кейін қалып, өзіміздің отырған сыныбымызды жинап, тақтамыз сүртіп, кезекшілік жасап, полын жуып кетеміз. Одан бір жағымыз кеміп қалған жоқ, ақыл ойымыз азайып қалған жоқ, бір жағымыз жаңа артылып қалған жоқ, немесе кеміп қалған жоқ. Қазір біз ана Европаға еліктейміз де, вот ол жерде ондай емес, ол жерде былай деп, жаңа баланың құқығы деп жаңа жұмысқа салмаймыз. А ол біздің өзіміздің қазақи менталитетіміз бар. Өзіміздің қазақи салт-дәстүріміз бар. Қазір даже мына кімді шетелге Японияны алайық. Сол жерде мысалы балаларын жаңа сол біздің совет үкіметі кезінде, кеңес үкіметі кезінде біздің балалық шағымыздағыдай ол жерде балаларын сабақтан кейін қалады, жаңа өзінің сыныбын жинайды, өзінің отырған жерін жинап кетеді. Ол тек қана тәрбиелейді бізді, жақсылыққа ғана тәрбиелейді менің ойымша. Еңбекке баулайды. Иә, еңбекке баулайды. Ол бала менің есімде бір біз пәтерден жер үйге көшіп бардық. Енді көшіп барғаннан кейін жаңа көшіп бәрін орналастырып жатырмыз. Сосын балаларым улап шулап жатқан кейін ұлдарымды бәрін шақырып алдым да қолдарына бір-бір сыпыртқы бердім де есіктің алдын сыпырыңдар дедім. Сосын тұрса біраздан соң айналып келсем бәрі тұр. Сондай сыпырмайсыңдар ма десем, сыпырып жатырмыз дейді, сонда сыпыртқын теріс ұстап тұр да балам. Қалай жасау керегін білмейді. Иә, қалай жасау керегін білмейді. Сұрайын десе ыңғайсызданады. Енді бірақ сыпыртқын қалай ұстау керек екенін білмейді. Сол кезде өзімнен өзім ұялдым.
Мына мен балам, ал билмейт. Сол кезде үлкенім 10 жаста ғой. Сол есіктің алдын сыпыруға, сыпыртын қалай істеу керек екенін білмейді. Сосын көрсетіп, үйретіп. Қазір енді олар маған айтқызбайды. Сенбі күні бола ма, тұрады, үйдің төңірегін жинап, шөбін шауып, жаңа сыпырып, тазалап қояды. Сенбі. Ол да бір, әр сенбіде мен айтам, үйдің төңірегі таза болу керек. Аула таза болса, яғни на отбасы да таза тұрады екен деп халық айтады. Егер есік алды қурай басып, шаң тозаң болып, қоқысын бәрі шашылып жатса, мына өзінің ауласына қарамаған, қайда қарайды дегенде. Жақсы. Қазіргі кезде жаңа хабарымыздың басында айттық қой, жастар көп балалы болудан қорқады деп. Бір бала, екі баладан кейін өздерін-өздері шектеу қойып жатады. Көп балалы болудан қорқу керек пе жалпы? Жоқ. Мүлде қорқудың керегі жоқ. Әр баланың өзінің нәсібі бар. Қазір менің қасымда жүрген достарым іштері күйіп, кейде өкініп жатыр. Неғып сол кезде біз тумадық, неғып біз сол кезде бала тудыра бермедік. Сондықтан баланың көп болудан қорқатын керегі жоқ. Денсаулық. Көбінің айтатын аргументі ол саннан гөрі сапа жақсы. Бір бала болса да мен соны өсіріп адам қылып жеткізсем, менің мұратымның орындалған дейді. Баланың сапасы ата-ананың тәрбиесіне байланысты. Егер сен дүниеге балаңды алып келсең, сен ол бір бала туғаннан кейін сол бір балаң сапалы болып өседі деген қандай кепілдік бар? Кепілдік бар. Ешқандай кепілдік жоқ. Егер сен өзің бір бала болсын, 10 бала болсын дұрыс тәрбие берсең, ол өзіңе байланысты. Бала сапалы болып өседі, тәрбиеңе байланысты. Жақсы. Әкенің ұрпақ алдындағы негізгі міндеті не? Әкенің ұрпақ алдындағы негізгі міндет балаға дұрыс тәрбие беру, дұрыс жол көрсету. Баланың мүмкіндігінше жағдайын жасап, сол өзі қандай баласын қандай болсын деп көргісі керек, соған жұмыс жасау. Сіз сол міндетіңізді қаншалықты орындап жүрсіз? Енді жаңа сөзім барысында айтып кеттім ғой. Мен ұл балаға қаталмын. Қыз балаға кішкене қыз бала оны жұмсақтау қараймын. Қыз қонақ. Ертең өседі, дұрыс тәрбие алса, отбасын құрайды да, қиясына қонып кетеді қыз бала. Ал ұл бала, ол ұл баланың тәрбиесі, мен өзім қандай болсам, ертең ол маған қарап өседі, мен қандай болсам, бала да ертең солай болады. Егер мен дұрыс тәрбие бере алмасам, ертең онда мені де тыңдамай кетуі мүмкін. Өзіме қарсы шығуы да мүмкін. Сондықтан балаға қатал болу, дұрыс тәрбие беру мен негізгі міндетім, бірақ енді қолымдан келгенше мен дұрыс тәрбие беріп жүрмін деп ойлаймын. Иә, оны заман көрсетер, иә. Иә, мен енді қазір міне өзім әкелік міндетімді жақсы орындап жүрмін. Маған жететін ешкім жоқ деп мен айта алмаймын. Әрине. Мәрлен Қапашұлы, жалпы біздің хабарымыздың негізгі тақырыбы қазіргі кезде әкелердің, яғни еркектердің ұсақталып кетуі себебі неде деп көресіз? Негізгі себептерінің бірі мынау шығар деп мен өзім ойлаймын. Мысалы, балабақшаға барады, ұл баланы алсақ. Еркектерді айтып отырмыз ғой. Балабақшаға барады, ол жақта тәрбиеші әйел адам. Мектепке барады, негізгі мұғалімдердің көбі әйел адамдар. Жоғарғы оқу орнына барады, онда да әйел адамдар. Тек қана әскерге барғанда ғана еркекше тәрбиеленеді. Солма деп бір кемшілігі. Жүрген жерінде кілең әйел адамдар тәрбие бергеннен кейін үйде мүмкін жұмсақтық пайда болады. Иә, жұмсақтық пайда болады. Сосын үйде көп отбасылар бар ғой, әкесіз өсіп жатқан балалар бар. Ол жаңағы жүрген жерінде әйелді адамдар тәрбие беріп, үйіне келгенде шешесі тәрбие береді. Кейбір аналар бар, баласының үстіне шаң жуытпайды, қыз сияқты ұстайды баласын. Енді ол менше дұрыс емес. Ұл бала болғаннан кейін, ол кішкене еркек болғаннан кейін өзі кішкене ұл балаша тәрбиелену керек, спортпен шұғылдану керек. Мысалы, мектепте біз әйел адамдар тәрбие береме, мектептен кейінгі уақытты спортқа беріп, жаңағы ұлдардың арасында көп жүріп, ер балалармен көп жүрсе, онда еркектік мінез пайда болады.
Eğer jana üyde ustap oturatın analar bar go, çıkarmaydı eşkayda. Birden ki urunup qalat dep jana sabağın berip koyup kompüterde oturup koyup üyde kanday bolsa da üyde kasında bolsunçu dep oturatın. Ol durus emes tärbiyede. Eteng sonday balalar jana kız minezi bolup öset, kız tekelew sonday bolup öset. Yani birinci orunda o kişiler de onday balada birinci orunda ayıl adam da aldığa çıkarat. Keyin otbası bolganda bar biylikti, bar tizginde ayılın koluna berip koyat. Iya, sebebi oylaydı bar ayılden kelip atır dep oylaydı. Ayıldardın baskarganı durus bolup dep keyde oy örüstü solay bolup ketuwi mümkün. Aylan Kapaşılı, bizde jaŋğı erkeklerdiŋ de mına dekrettik demalısқа шығаруға мүмкіндік беретін заң бар. Иә. Осы мына 8 балаңызда сол декреттік демалыс туралы ойламадыңыз ба өзіңіз? Ойламадым, берсе де бармас едім. Неге? Неге? Ол декреттікін бала мен емес қой тапқан, әйелім тапты. Әйелім демалсын, әйелім сол балаға қарайды. Мен жағдайын жасап қасында болсам көмектесіп тұрсам жетеді. Енді әйел жұмысқа шығып ер адам декретте отырды деген енді бұрын ата бабамызда бұндай болмаған нәрсе ұят. Бірақ қазір болып жатыр сол. Болып жатыр енді. Ол да жаңа айтып отырмын ғой, тәрбиеге байланысты. Бізде қандай жағдай болмасын, түпкі негіз тәрбие. Қандай ортадан қандай тәрбие алып, соған қарайды да. Менің ойым. Жалпы әлсіз әке адуынды ана деген біздің қазақ отбасына жат дүние. Бірақ көкпет әйелдер көбейіп кетті. Әйелдің артына жасырынатын еркектер көбейіп кетті. Қайтсек түзелеміз? Не істеу керек деп ойлайсыз? Енді бұл бір күнде түзеле қалатын, бір жылда түзеле қалатын жағдай емес. Біз осы қазір жаңағы адуынды аналарымыз көбейіп кетті деп отырмыз ғой. Ол не себептен? Себебі үйдегі еркектің әлсіздігінен. Үйдегі еркек ертеден кешке дейін жатады, үйде түк істемейді. Бала аш. Оны ана көреді. Не істейді? Ана барады жұмысқа. Әйел адам барады жаңа. Күндіз-түні әйтеуір сауда жасаса да, әйтеуір ет тірі аналарымыз әйтеуір бірден келіп күнделікті нәпақасын тауып отырады. Ауыл қайдан келіп жатыр, қалай келіп жатыр, еркектің кейбір еркектеріміз бар, оны жасыратын түгі жоқ. Жаңа оған кіріп те шықпайды. Сосын әрине жаңа әйел адам оған ашуланады үйіндегі еркегіне. Өзі жұмыстан шаршайды. Сосын бетпақ болады, адуынды болады. Сізге дейін біздің хабарымыздың қонақтары болған кісілер, бұндай жолдан шығу үшін біз анау мектеп сабақтарына салт-дәстүр, басқа-басқа пәндерді міндеттеп енгізіп балаларға әу бастан үйретуіміз керек деп айтады. Меніңше жаңағы мектепте жаңа біз сөйлестік қой. Мектепте жаңағы еңбекке баулуды соны қайтын қалпына келтіру керек. Қайтадан сол жаңа тәжірибе өтеді, жаңа өндірістік тәжірибеден өтеді, мектептердегі жаңа жоғары сыныптағы балаларды жаңағы ауыл шаруашылық жұмыстарына үйретеді. Осының бәрін қайтын келтіру керек. Сосын жаңағы тәрбие сағаттарына көп көңіл бөліп, әсіресе ұл балалардың өмірде негізгі енді отбасында әкенің сөзі шешуші сөз болу керек қой. Отбасында. Сонда баланы да солай тәрбие керек. Бірақ сол сөзі шешуші болсын, ол соған сәйкес болу керек те. Табысын алып келіп, жағдайын жасап отбасына жасап атса, онда әйел де оған қарсы шықпайды. Адуынды болмайды, жаңа бетпақ болмайды. Бірақ екі сөйлейтін еркектер бар. Әке сөзі шешуші сөз болу керек дейміз де, бірақ кейбір әкелеріміз екі сөйлеп, бұлтарып, жалтарып қашып жатады. Бұл да сол әу бастақ тәрбиеден кеткен қателік шығар. Иә. Негізгі айтып отырмын ғой. Қандай болса отбасындағы қандай қиын мәселелер бар, осының бәрі уақытында дер кезінде дұрыс тәрбие берілмегендіктен деп ойлаймын. Дұрыс тәрбие болса, онда бала да дұрыс болып өседі. Дұрыс тәрбие беру үшін ата-ана дұрыс болу. Өзі дұрыс болу керек. Өзі дұрыс тәрбие алу керек. Егер өзінің кемшілігін мойындай білген ата-ана, мысалы өзінің кемшілігімен мынаған дұрыс тәрбие бере алмадым деп
özü düzelse, ol atananın da özünün bir düzelgeni. Mesela bizde kazır kalay, kebir balalardan soruyorsun, o özkende kim boğun gülüktesin? Ana ağal siyahtı, mesela. Biri başka biri udaytı da. Bırak özünün akesi emes. Özünün akesi emes, özünün ağası emes. Başka bütün biri udaytı da. Bu akenin namısına tiyu girip. Sebebi tərbiyeli botkan sen. Өсіріп бағып отқан сен, жеткізіп отқан сен, неғып сені үлгі ретінде алмайды, неғып басқа біреуді алады. Сондықтан сол жаңағы әке мен баланың арасындағы қатынас бір-біріне жақын болу керек. Екеуі бір-бірін әке баланы жаңағы әңгімелескенде айтып отыру керек. Әй, сен өскенде осындай бала болуың керек. Өзін мысалға келтіріп айтып отыру керек. Сонда ана айтқан сайын баланың түйсігінде қалады. Егер бала дұрыс түсінсе, ол ертеңгі күні өзінің әкесін көмір қалдырып өзінің әкесіне ұқсап өскісі келеді. Ал енді көбісінде жаңағы әкелер бет алды ұрса беретіндер де болады. Жаңағы өзіңіз айтқандай бірдеңені уәде айтады да орындамайды. Оның баланың көңілінде қалады. Ертең ой қойшы әкем болшы, ол айтады да ұмытып кетеді деп мысалы. Немесе жасамайды деп. Сондай немесе әке бір жерге барып ойнашы, ей қойшы өзің ойнашы деп мысалы бетін қайтарып жібереді. Сосын ол не істейді? Басқа көңілі жаңа ауып тұрған мысалы көңілін қолдап тұрған адаммен барып ортақ тіл табысады да сосын сол оған көмір болып кетеді. Сондықтан әке осыған көп көңіл бөлген дұрыс. Намыс дегенді айтып қалдық. Жалпы намыс еркек пен негіз ұғым. Балаларыңыз намысты болу үшін не істейсіз? Намысты қалай қорғайды олар? Балаларымыз намысты болу үшін еркектік мінез қалыптастыру керек те бойында. Мысалы баланың намысты болып өсу үшін ол балаға жеткізу керек өмірде ненің қымбат, ненің асыл екенін, ненің жақсы, ненің жаман екенін. Бірінші орынға не тұратынын, иә? Иә, бірінші орында не, ең бастысы не екенін өмірде. Сосын жамандыққа жолатпай, оның қазақта айтады, ұрлық түбі қорлық деп. Әр нәрсенің артында, жаман істің артында осындай қорлығы бар екенін біз жеткізіп отырмыз деп баланың түйсігіне. Ал жаңағы жақсы іс жасаса, одан қандай жақсылық болатынын, жамандық жасаса, арты немен бітетінін дұрыс түсінген бала ол намысты болып өседі деп ойлаймын. Мынау жалпы қазақ жаман десе үндемей қалатын кейбір көкелеріміз, соның руы жаман десең шабаланып шыға келеді. Яғни осы жерде жалған намыс тұтанады. Балаларға сол хақ намыс пен жалған намыстың ара жігін ажыратып көрсетіп беру керек шығар. Әрине, әрине. Ол бізде жаңағы руға не үшін бөлінген? Ол жаңағы қан таза болу үшін. Біз естіп біліп жатырмыз ғой, оқып та жатырмыз. Басқа елдер осы қазақтың осы жеті атасына шейін қыз алып, қыз беріспейтінін біліп, қанның таза болғанын, ол тектіліктің таза болғанын, тұқымның таза болғанын біліп отыр да. Біз соны өзіміз қолымызда бар бағымызды өзіміз бағалай алмаймыз кейде. Ой, мынау ана пәленбай руда, мынау пәленбай рудан деп бөлініп аламыз. Оған қарағанда мен жақсымын деген сияқты. Негізі қазақ болғаннан кейін бір-бірімізге бауыр болуымыз керек. Бір-бірімізді қолдап, жаңа Абайдың сөзі бар ғой, біздің біріңді бауыр, біріңді қазақ, біріңді бауыр, біріңді дос көрмесең, өмірің бәрі бос деген дейді. Көрмесең, істің бәрі бос дейді. Иә, істің бәрі бос. Сол сияқты біздің ата-бабаларымыз сол кезде компьютер болмай, сол кезде телефон болмай, интернет болмай, сол кезде қарапайым қазақтың қара сөзімен бәрін жеткізіп, ұғындырып кеткен. Біз соған көп мән бермейміз де. Ал қазір соны алып, оқып, соған мән беріп, мазмұнына мән беріп отсақ, соның бәрі қазір қайтып келе жатыр да. Сол ата-бабамыздың айтып кеткен өсиетімен өмір сүрсек те біз жаман болмаймыз. Әлдеқалай ілгері болып, тәрбие жағынан да, өзіміздің сапалық жағынан да біздің еліміз әлдеқайда алда болар еді. Жақсы. Дәл осы рушылдық тақырыбына тағы бір сұрақ. Өзіңіз талайдан бері осы мемлекеттік қызметте жетекші лауазымдарда жүрсіз. Бұл мәселе сізбен бетпе-бет келетін кездер бар ма? Болды. Болады кейде. Мен өзім бетіме айтады. Бетіме емес, енді былай сыртымнан айтады. Мынау руға бөледі деп. Мен жаңа қызмет кезінде енді
Болады ғой. Кебірісте адамның қолынан кеп тұр ма? Іскерлігі бар, ана жұлынып жұмыс тегіс кеп тұр. Ол қандай ру болсын, қандай ұлт болсын, жұмысты жақсы біліп, жақсы істейтін болса, неге оны жұмысқа алмасқа? Ал кебіреулер мысалы білімі бәрі бар, бірақ түк жұмысқа, қолынан іскемейді, ынтасы жоқ. Бірақ сен руыңнан, иә? Иә. Оны алмай қойсаң ренжиді. Мынау өзін танысын алды, үйтті бүйтті. Қарамаймын. Жалпы қазіргі заманда отбасындағы әкелердің абыройы тапқан табысымен өлшеніп жүрген сияқты көрінеді. Кім көбірек жалақы алса, сол билікті тізгінді қолына ұстағандай. Бар ма осындайды, сіз көресіз ба? Енді ол айналып келсек қалып бәрі де тәрбие келеді ғой. Ол енді әрине әкесі жеткілікті табыс тауып алып кеткен, ол әкенің абыройы. Дұрыс тауып жаңа балаларының отбасын жағдайын жасап отса, ол әкеге тек қана алғыс айтасың. Бірақ ол мен табыс таптым екен деп кейбір әкелеріміз бар, алды артына қарамай үйге ақшаны үйіп төгіп әкеп жатырмын, болды осымен ісім бітті дегендей болады. Ол енді дұрыс емес. Ол тағы да бұл тәрбиеге байланысты да. Оған қараған бала ойлайды ертең, мен үйіп төгіп ақша үйге төгіп әкеп беріп отырсам, отбасы сонымен жақсы болады екен деп. Ал тәрбиеге көңіл бөлмегеннен кейін, тәрбиеге көңіл бөлінбей қалады. Ол бала ертең кім болатынын бір құдай біледі. Ол табысты да қалай табу керек екен. Қазір біз мына ең басты біздің өмірдегі бір кедергіміз ол мына жемқорлық деп отырмыз ғой. Ол бала адалсымен, адал еңбегімен тауып алып келіп жатса, оған нұр үстіне нұр. Ал енді ұрлап алып келіп жатса, біреу қанап тонап біреуден тартып алып алып келіп жатса, біреуден жаңа парақор болып пара алып әкеліп жатса, ондай табыстың берекесі де болмайды. Жалпы ер балалар мен қыз балалар үшін әке ретіндегі ойыңыз, қандай жаста тұрмыс құрып отау құрып кеткендер дұрыс? Негізі қыз бала болсын, ұл бала болсын, ерте тұрмыс құрған дұрыс. Мысалы мен қазір өзі ең тұңғышым қыз ғой. Құдай қаласа мен қазір 4-ші курс оқып жатыр. Қазір жаңағы іс тәжірибесінде мектепте мұғалімдік мамандық таңдаған, мұғалім болып қызмет жасап тәжірибе өтіп жүр. Қазірде мен сол мектеп бітіріп студент болғаннан кейін, 1-ші курстан кейін ақырындап үйде әңгімелесем, сонда айтам, қызым, сен қазірден бастап ойлануың керек. Қыздың негізгі өмірдегі несі ана болу. Міндеті ана болу. Дұрыс отбасын жана құрып, тұрмысқа шығып, жана бала туып, жана ана болып, бір ұрпақтың жалғасына жауап береді. Сол дұрыс ұрпақ болып өсуінің бәрі сол қыздың міндеті көбіне. Ал ұл балаларға айтам, қазір екіншім ұл 11-ші сынып оқиды. Сен ертең мектеп бітіресің, жоғарғы оқуын бітіресің. Жоғарғы оқуын бітіріп, отбасын құруың керек. Яғни былайша алғанда ол 22-23 жастың шамасы ғой. Иә, 22-23 жас. Қазақта жақсы сөз бар. Бас екеу болмай, мал екеу болмайды деген. Негізгі әкенің міндеті дұрыс білім беріп, дұрыс жолға қойып берсең, ол біліміне қарай қызметін алады да жасайды жұмысын. Ал енді екеуі болса, екеуі бірге жұмыс істеп, мысалы, жаңа отбасын ерте құрып, кішкене ерте есейеді деген ойда. Үйдегі жеңге жұмыс істеді ме? Істеді. Табысы сізден көп жұмыс істеді ме? Бір кездері болды. Менен көп тауып жүрді. Себебі жекеменшік мекемеде істеді. Сонда кішкене табысы көбірек болған кезде дауысы да қаттырақ шығып кетпеді ме? Жоқ. Ондай болмады. Табыс көп болғанда да, менен көп болғанда енді бір көп деп айтып отырмын, бір 50-60 мың теңге айырмашылық болды. Ол енді ұзақ болмады. Одан кейін қайтадан декретке шықты да. Қазір енді әлі декретте. Сондықтан үйде отбасы да әке. Біздің отбасымызда негізгі сөз әке қалай шешеді. Ол сіз өскен отбасында да солай болды ғой? Мен өскен отбасында да солай болды. Әкеміз қалай айтады, солай болады. Жалпы
көп балалы отбасының қандай артықшылықтары бар? Біз осы дүниені көбіне мына жастарға түсіндіре алмайтын сияқтымыз. Одан тек қана кемшілік көреді, қорқыныш көреді. Жоқ, көп балалы отбасыда сол отбасыда мысалы балалар бір-бірімен жаңағы бауырмашылық болады. Бір-бірімен тіл табысып, бір-біріне көмектесіп өседі. Бірінің киімін бірі киіп өседі. Бәрі сөйтіп едік кезінде. Біз бала кезімізде сол едік. Ертеңгісін кім бірінші оянады, сол бүтін нәскиді киіп кетеді. Ал кім ұйықтап қалса, сол жаңағы жыртылған нәскиді сосын тігіп отыратын кезде болды. Енді оны жасырын түгі жоқ. А қазіргі балалар да сол. Мысалы, менің өзімде ұлдарым солай. Енді ең үлкен ұлым Ола үлкенді өлшемі кемейді шығар. Өлшемі кемейді, киім өлшемі кемейді. Ал басқалары бір-біріне кішкене келеді. Сонда бірінен қалған киімді жаңағы кішілер киеді. Мысалы, біз мектепке дайындаймыз ғой балаларды. Сонда жазда барып жаңағы киім аламыз. Сонда балаларым өз бірлесіп айтқаны бар. Мен бір көңілім босап, әке, менің мына киім бүтін, бұны жаңағы інім кие берсін деп айтқан кезде и жаңағы інісі де тұрып иә мен бұны кие беремін маған ұнайды бұл киім бүтін ғой деп жаңағы айтқаным мен сонда өзімнің балалық шағым еске түсіп сонда бізге шешеміз айтатын мынау үлкен ағаңдікі ғой сен ки сонда біз мен бірақ сол кезде неге екенін білмеймін мен соны кимеймін деп маған жағасын алып бер дейтін бірақ ылғи ағамыз қалады да мен екінші болғаннан кейін маған сол ағамнан қалған көбінесе сонда киіп жүретін да бүтін болмаған кезде жаңасын алып беретін жаңасын алып бергеннен кейін кішкене бір көңілің де жадырап жақсы болсын мерейіңізді тасып жақсы болып жүрсін жалпы нағыз әкеде нағыз еркекте қандай қасиет болу керек сіздің ойыңыз нағыз еркекте еркектік қасиет болу керек ол не ол еркектік қасиет ол ісіне адал сөзіне берік нағыз еркектік мінез болу керек осы еркектік қасиет қазіргі кезде айналаңыздағылардан сондай нағыз еркек нағыз әкелерді көресіз бе көремін өзімнің достарым арасынан көремін мен өзіміздің енді былай отбасылық достарымыз бар былай бас қосып жиі әңгімелесеміз себебі қазір міне біздің балаларымыз өсіп келе жатыр үйленіп кеткендері бар алдыңғы қатар мына мектеп бітіріп жатқандар бар соны әкелер болсамыз кейбіреулеріміздің балалары бар бұзық жаңа достарым айтады мынаны енді не істеймін дейді де осыны ұрсам да ұқпайды айтсам да ұқпайды жарайды дейді де бірақ бәрі өз дегенін істейді дейді де сосын айтамыз да енді не істеуге болады жұмысқа сал ертеден спортқа сал иә ертеден кешке шейін жұмыс істесін уже мектеп бітіріп кеткен бала ертеден кешке шейін жұмыс істесін сонда жұмыс істеп жаңағы шаршап келеді де сосын ол жаңағы қаңғырып кету қыдырып кету деген бойдағы артық энергиясын дұрыс бағытқа жұмсап үйрену керек иә мысалы жағдайын бәрін жасап қойған оқуда спортқа да бәріне де барып жүр бірақ кейде үйге қонбай кетіп кететіндер бар ондай кезде іздесең телефонды өшіріп тастайды дейді де енді онда сол жаңағы тек қана жұмыспен жұмысқа салып немесе жаңағы спортқа беріп сосын кейбір әкелер бар ғой балаларын әскерге жібергісі келмейді біз бала кезімізде бізді қалай тәрбиеледі отан алдындағы борышыңды өтеуің керек тал отырғызуың керек ұл бала туғызуың керек үй салуың керек осы міндеттерді сен міндетті түрде орындауың керек орындамасаң сен еркек емессің сол үшін біз соған тырыстық тез өсіп өскеннен кейін мектеп бітіргеннен кейін әскерге барып отан алдындағы борышымызды қорғап келсек деп ол борышымызды қорғағаннан кейін енді отбасын құрып ұл туғызып жаңағы ағаш отырғызып дұрыс бала тәрбиелесек деген сияқты сол арманымыз болатын қазір көп жастарда енді көп отбасыларда ол да жоқ шыны керек әскерден қашады ал енді әскер мына ұл баланы нағыз еркек тәрбиелейді шыңдайды сол әскерге барған ер бала жаңағы әскери борышын өтегенде түсінеді өмірдің ыстығы мен суығын қымбаты мен арзанын нағыз еркектік институт жатыр деңізші сонда иә еркектік институт әскерде жатыр ол бәрі бекер емес қой
кезінде қалыптасқан осы тәрбие жүйесі қазір біз соған оралуымыз керек сияқты кейде. Мына жаңа айтып отырмын, ата-бабаның сөзі де соған кеп алып келеді ғой. Әне міне құда боласыз. Жалпы осыдан біраз бұрын қазақ қыздарының өзге ұлт өкілдеріне тұрмысқа шығып кетуі мәселесі бақ беттерінде қатты көтерілген. Қызыңыз өзге ұлтқа тұрмысқа шығам десе қарсы боласыз ба? Өте қарсы. Мен қазірден айтам. Қазақтың баласы, қарадонлы қазақтың баласы, толып отқан қазақтың балалары бар ғой. Ол Қытайға, мысалы, немеске, там Жапонға керек емес. Өзіміздің дініміз бар, өзіміздің салт-дәстүріміз бар, тіліміз бар, өзіміздің әдет-ғұрпымыз бар. Ол жаққа барып бір мен жақсы келін боласың деп те айта алмаймын. Жақсы келін болып деп те айта алмаймын. Енді кейбіреу махаббат деп отыр да. Әрине, махаббат сезім деген оны болған дұрыс түсінуге болады. Бірақ сонда да өзіміздің қыз жібекпен төлегеніміз қайда, еңлік кебегіміз деген сияқты. Өзіміздің де махаббат символдары бар ғой. Өзіміздің қазақтың баласынан артық бала таппайсың бәрібір деп айтамын. Отбасындағы балалардың діни сауаттылығына қаншалықты көңіл бөлесіз? Мына қазір сол мына балаларым бәрі Құран біледі деп айтамын. Қазір барып әр баламды алып, ұл баламды айтсаң, кішкентай сүрелер жатқа біледі? Сүрелер біледі. Негізгі бір Құранды бастан аяқ айтып, дұғасын жасап бере алады. Жатқа біледі. Бұл жаңа өзіміздің дінімізді білген, ол артықшылық жоқ. Бірақ дұрыс ағымда, дұрыс тәрбие беру керек те. Жалпы мына отбасындағы бала тәрбиесінде тағы да ер балалардың азамат болып шығуына әкенің қаншалықты үлесі бар? Көбіне әкенің үлесі ғой, ер баланың ер азамат болуы әкеге байланысты. Сондықтан мысалы мен өзім тәрбиемде мен өзім әкеме қарап өстім. Жақсы. Мәрлен қапашұлы біздің хабарымызға берілген уақытта мәресіне жеткен екен. Бүгінгі сұхбатыңызға алғыс білдіреміз. Ісіңізге береке тілеймін. Рахмет. Бала бауыр етің, бала ата-ананың айнасы. Балам жақсы болсын десеңіз, алдымен өздеріңіз жақсы болыңыздар, қымбатты әкелер. Сіздермен бірге болған әкелердің әңгімесі хабары эфирде есендікпен жолыққанша.